Жамбыл облысында Бекет 2024 кешенді ведомство аралық оқу-жаттығу басталды. Қорғаныс министрлігінің басшылығымен жаттығуға қатысушылар дағдарыстық жағдайлар туындаған кезде және қауіп-қатерлерге қарсы тұру кезінде түрлі сценарийларды пысықтайды. Оқу-жаттығу Қорғаныс министрлігінің ұлттық қауіпсіздік комитетінің, ішкі істер министрлігінің төтенше жағдайлар министрлігінің бөлімшелеріне және орталық мемлекеттік органдардың өкілдерімен өтеді. Бекет 2024 оқу-жаттығуы барысында Жамбыл облысы әкімдігінің басқару органдарын, орталық мемлекеттік органдарының бөлімшелерін, аумақтық қорғаныс құрылымдарын, жедел қызметтік дайындықтың әртүрлі дәрежесіне келтіру мәселелерін пысықтау жоспарлануда. Бекет жаттығу Жамбыл облысының мемлекеттік органдарының және аумақтық қорғаныс бөлімшелерінің жұмылдыру дайындығын жай-күйін тексеруге арналған ведомствоаралық үйлестіру қамтамасыз етуге және де іс-қимылдар элементтерін пысықтыруды бағытталған. Облыстың аумақтық қорғаныс жоспары нақтыланып, өңірдің жедел штабтық жұмысы ұйымдастырылады. Оны Жамбыл облысы әкімі аумақтық қорғаныс аймағының бастығы ретінде басқарады. Жамбыл облысы полиция департаментінің ұлттық қауіпсіздік комитеті және төтенше жағдай департаментінің бөлімшелерімен бірге жиынға шақырылған офицерлер мен сержанттар арасынан Тараздың әскери міндеттілері қатысуда. Олар Жамбыл облысынан аумақтық қорғаныс бригадасының құрамына кірді. Қазіргі уақытта әскери міндеттемелерін жауынгерлік даярлықтың негізгі пәндері бойынша сабақтар өткізілуде. Оңтүстік өңірлік қолбасшылығының Айша Бибі оқу орталығының базасында әскери міндеттілер атыс даярлығына кірісті. Оның барысында олар атыс қаруының әртүрлі түрлерінен ату бойынша өздерінің практикалық дағдыларын қайталайды және дамытады. Атыс жаттығулары кезінде барлығы еске түседі. Практика жүзінде өте пайдалы деп есептеймін. Атыс жаттығулары әскери міндеттілерге қайталау өте маңызды деп ойлаймын. Оқу-жаттығудың практикалық кезеңі барысында Жамбыл облысынан аумақтық қорғаныс бригадасының құрамына кірген әскери міндеттілер маңызды және мемлекеттік және әскери объектілерді күзету және қорғау мәселелерін пысықтайды. Фархат Қаумен, Дина Мухаринова, Азамат Бескенов, 77 News.